Қазақ айтады, балаң тәрбиелеп әуре болма, балаң бәрібір өзіңе ұқсайды дейді. Одан да өзің тәрбиеле дейді. Шынтуайтында мойындамаймыз, мойындасақ көп түйін өзінен өзі шешілер еді. Ақталған жерден біреуді кінәлау басталады екен. Мен ана ретінде өзімнің функциямды ай осы дұрыс атқармай жатырмын екенмін деп ойланбасақ, жоқ, мен бәрін мінсіз атқарып жатырмын десе, ай осы әкесінен бір бәле болып тұрау дейді. Әкесі де өзін, енді мен шарбада жүрмін, дүние тауып жатырмын деп ақтала бастаған жерден, ей, балаларға қарамайсың ба деп шешесін кінәлай бастайды. Сондықтан ана да, әке де еш уақытта ақталмау керек екен. Себебі сенің балаң сенен басқа ешкім тәрбиелеп бере алмайды. Оны мектепте, оны балабақша да, университетте тәрбиелей алмайды. Қазақ айтады, әке көрген оқ жонар, шеше көрген тон пішер. Көрген деп отыр. Әкесін естіген оқ жонат деп атқан жоқ. Шешесін естіген оқ жонат деп жатқан жоқ. Шешесін көрген, әкесін көрген, оның қасында жүрген. Неге абай абай болды? Себебі Құнанбайды көрген. Затаевичтер айтады, Құнанбайлар дейді, таңертең тұрғаннан сөйлейді говорящая машина дейді. Ел жатқанша сөйлейді. Ол құр сөйлеп жатқан жоқ, елдің мәселесін шешіп жатыр. Соның ортасында тізесінде отырып, қанталапай ойнап, асық шашып, сұңқар салып, тай үйретіп жатқан абай Құнанбайды көрген ғой. Құнанбайды көрген баланың абай болмауы мүмкін емес еді. Біздің де балаларымыз ақылды, біздің де балаларымыз талантты, бірақ біз Құнанбай боламай жатырмыз. Бірақ біз көрсете алмай жатырмыз. Қазақ айтады, әкесінің шайқалып келгенін көрген баланың тағдыры шайқалып дей берді. Өкінішке орай, шайқалып та келдік, тайпалып та келдік. Өтірікті айтылды, өргеде баспайтын сөздер болды. Балалардың алдында қаншама ұрыс болды. Балалар губка секілді. Оған не сіңірсең, ол соны сорып алады екен. Бір бала алмұрлап жатыр екен. Сонымен қарауыл келіп ұстап алады. Ұстап алады да, ей бала, ұсталдың ба дейді. Қанша күннен бері осы алманы кім ұрлап жүр деп таппай жүрем. Ұсталдың ау деп жа баланың желкесінен қысып, әкең айтып, жаның шығартам енді бала деп, жа баланы қуалап отса, әй жоқ, жаным шығартамайсыз деп айтады дейді. Е, неге десе, әкем алмағаштың үстінде отыр ғой деп айтады дейді. Рас қой, қарап отырсақ, талай адамның әкесі алмағаштың үстінде отыр ғой. Сондықтан да балалар қарауылдан да басқадан да қорықпай, қаншама қателіктерге бой алдырып жатыр ғой.